кешімізді жалғастырайық. Вот шашу. Вау! Какая красота! Алматы! Громче! Бұл сіздер үшін арнайы дайындалған от шашу! Жаңа жылдарыңызбен! Құтты болсын! Елордама жұртымыз тыныш болсын! Ну и давайте встретим главные символы Нового года! Дедушка Мороз и Снегурочка! Ого-го-го-го-го! На просторах Казахстана веселится весь народ! Я румяный бородатый, к вам пришел на Новый год! Сколько лиц вокруг знакомых, сколько радостных очей! Подросли, большими стали, а меня-то вы узнали! Да, Дедушка Мороз, Снегурочка, посмотрите, какой салют! Алмата, вас не слышно! Красота какая! Да я деду вот шашу! Құтты болсын жаңа жыл! Бас көңілсін жаңа жыр! Жабалақтан аққандар, айтылсын ән жаңа жыр! Тілеймін мен баршаңа, жаңа бақыт жаңа жыр! Нәзік жанды достарым, Құтты болсын жаңа жыл! жаңа жыл құтты болсын! Сүйікті Алматымыз жылдан жылға көркейіп, одан әрі гүлдене берсін! Еліміз аман, аспанымыз әрқашанда бейбіт болсын! Құтты жыл болсын! Берекелі жыл болсын! Құтты болсын! С Новым годом! Какой красивый салют! Алматы қаласының әкімдігіне алғысымызды білдіреміз. Осындай керемет таңғажайып мереке үшін рахмет сіздерге. Вау! Алмата, почему так тихо? Жаңа 2026 жыл жылқы жылы құтты болсын. Жылқы жылында аттан түспеңіздер, шама беріңіздер. С Новым годом, Алмата! Құтты болсын! Happy New Year! С Новым годом, с новым счастьем! Happy New Year, dear guests! We wish all the best! Не забывайте загадывать желание! Тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Дәл осы сәтте бәріміз көркімізді жұмып, тілек тілекші. Но мы желаем, чтобы все ваши желания обязательно сбылись! Бүгін міндетті түрде қабыл болады біздің тілегіміз. Себебі біздің жаңа жыл келді. Жаңа парақша ашылды. Құтты жыл болсын!
Обязательно поздравьте тех, кто рядом с вами, слева и справа. Улыбнитесь друг другу и скажите «С Новым годом!» Ya bugün biz bir topta отбасы тәрізді біргеміз. Бүгін осы алаңда жиналдық. Бір-бірімізді құттықтап қояйықшы. Жаныңызда тұрған жанды білмесеңіз де танысыңыздар, білесіңіздер. Құттықтаңыздар. А мы пожелаем Сіздерге. вам с Новым годом! Пожелаю всем вам я хорошо трудиться, И вести себя всегда, и во всем примерно. не лениться никогда, совершенно верно! С Новым